аққан сулар мұздаққа айналсын. Қыс келді. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында тұрғындардың қуанышы артып, көңілдері көтерілді. Себебі Әл-Фараби алаңында шаһардың бас шыршасының шамы жағылып, керемет әсер сыйлады. Әсем ойыншықтармен безендірілген шыршаның биіктігі 17 метрді құрайды. Қызыққа толы мерекелік шараны тамашалауға жас та, жасамыс та көптеп жиналды. Алдымыздағы келер 2018 жыл баршаңызға бақыт әкелсін, табыс әкелсін. Әрбір отбасы, сондағы отбасы мүшелерінің, балалардың қуанышы ең басты мәселе. Мінекей сол үшін мемлекеттен, үкіметтен көптеген жағдай жасалуда. Театрландырылған қойылымды сахналауға 200-ге жуық адам жұмылдырылды. Әрбірі тұрғындардың көңілін аулап, көңілдерін балбұл жайнатты. Әл-Фараби алаңынан өзге ұзындығы 11 метрді құрайтын шыршалар Шамшы гүлзары мен әкімшілік іскерлік орталығының маңына орнатылған. Қаланы безендіруге 200-ге тарта сәулеттік бейнелер қолданылды. Осы жылы жаңа жылымыз құтты болсын, бізге бақыт әкелсін. Биыл жаңа жылдық шырша өте керемет болған. Әзема, жақсы өтіп жатыр. Керемет, көңілді өтуде. Рахмет. Қала әкімдігінің ұсынған тартуы монумент толастамайды, яғни 31 желтоқсан күні Әл-Фараби алаңында таңғы 11-ден түнгі 12:00-ге дейін концерттік бағдарлама ұсынылады. Кеште өңір мен эстрада жұлдыздары өнер көрсетеді деп күтіледі.